Мемлекет басшысы 2019 жылды жастарға арнау арқылы өскелең ұрпаққа зор сенім артып отыр. Сондықтан олар сенім үдесінен шығу үшін өздерін жан-жақты дамытуға жет. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында тәлімгерлермен кездескен Асанәлі Әшімов осыны жеткізді. Себебі әлемнің кез келген жерінде жастар қоғамды дамытудың негізгі күші. Озық 30 мемлекеттің қатарына қосылу бағытында тек экономикаға мән беру жеткіліксіз, өйткені тек ұлтының рухани мәдени құндылықтарын меңгерген маман өзгенің табысын жоғары бағалайды. Ал мұндай кадрларға іргелі істерді сеніп тапсыруға болады. Осы жолда рухани тәрбиенің маңызы зор, дейді Қазақстанның еңбегері. Президентіміздің жылда жолдауы халыққа бағыт-бағдар сілтейді. Биылғы жолдауының ішіндегі енді мынау жастар жылы деп хабарлаған маған үлкен әсер қалдырды. Ұнайды. Жастар біздің келешегіміз. Әрине жастарға көп көңіл аударуымыз керек. Солардың келешегіне мән беруіміз керек.